Әкім бол, халқыңа жақын бол. Мемлекеттік қызметке тұру мәртебе ме? Жоқ әлде әр қадамы тәуекелге толы тар жол тайғақ кешу ме? Неге бізде біреулердің қолы жетпес осы қызметті енді біреулер әкесінен қалған мұрадай көріп, май шелпекке айналдыруға әуес? Армысыздар, табалдырықтан енгеніне екі тәулік болған жаңа баршылық құтты болсын. Қазақы танымға сай күрделі бетбұрыстар алдындағы тыныштық жылы саналатын жыл құтты қайырлы жыл болып енсін. Атамекен бизнес арнасында бриф түйін бағдарламасы. Алдарыңызда Нұриден Бидосов. Шенді шекпенді жаппай сауын сиырға айналдырған сиыр жолының соңында Қарағандыда кәсіпкерлікпен айналысқан шенеуніктер жауапқа тартылды. Рухани жаңғыру өңірлік жобалық кеңсесі басшысының орынбасары өз атына кәсіп ашып тендер ұтып алған. Мемлекеттік бағдарлама аясында Жауыртаудағы кездесу фестивалін өткізуге 3,9 миллион теңгеге қызмет көрсеткен. Ал Қазбек би аудандық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының бас маманы түрлі органдар мен ұйымдарға кең тұтынылатын азық түлік емес тауарларды жеткізумен айналысып келген. Аудан аралық әкімшілік соты қос шенеунікті кінәлі деп танып, әрқайсына 408.380 теңге көлемінде айыппұл салды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет былтыр жыл басынан бері мұндай құқық бұзушылыққа қатысты 109 іс қозғап, бас аяғы 31 миллион теңгеден астам айыппұл салған екен. Әкімшілік жауапкершілікке 100 жеке және 2 заңды тұлға тартылған. Шығармашылық кештерді ұйымдастыру сияқты сценарий жазады, ол жерде әртүрлі материалдар таратылуы мүмкін. Сондай қызмет көрсетілген. Екінші жағдайда бір белгілі бір тауарды өзіне жүктеп алған жаңа ойнатқан мекемеге әкеп беремін деп. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Сарань қаласының прокурорында тәртіптік жауапкершілікке тартты. Ол жүргізушісі қызметтік көлігімен прокурордың бала шағасын тасымалдағаны үшін сөгіс алды. Міне, бізде осылай мемлекеттік қызметке барғандар өзінікімен жалпынікін айыра алмай жазықты боп жататынына көзде құлақта үйренген. Елімізде шенеуніктердің қосымша жұмыс істеуіне рұқсат берілуі мүмкін. Бұл мақсатта мемлекеттік қызмет істері агенттігі арнайы ұсыныс әзірлеп жатыр. Онда мемлекеттік қызметкерлердің қосымша жұмыс істеуіне рұқсат етілетін салалар тізімін нақты көрсетілмек. Әйтпесе байқамай басқа болмайтын іспен де айналысып кетуі мүмкін ғой мемлекеттік қызметшілер. Заңға енгізілетін өзгерістерге сәйкес мемлекет қызметкер қосалқы істі жұмыс уақытынан тыс кезде атқаруы тиіс болады. Бұл жөнде агенттік басшысы Анар Жайылғанова мәлімдеді. Заң қабылданса, тек кабинеттен шықпайтын шенеуніктер енді қоғаммен араласып, көздеген ісімен емін-еркін шұғылдана алады. Бұған дейін мемлекет қызметкерлер үш жағдайда ғана қосымша жұмыс істеуге құқылы болатын. Олар педагогикалық, ғылыми және өзгеде шығармашылық ізденістер бойынша. Енді оның ауқымы арттырылмақ. Неліктен оларға жұмыс істеуге болмайды? Болады. Мысалы үшін таксистам работать, жұмыстан бос кезінде деген сияқты. Қосымша өзінде семьясын асырауға қаражат керек болатын болса сонда. Соған рұқсат беретінде қазір заңнамаға өзгерістер дайындап жатырмыз. Бірақ олай әлі қабылданған жоқ. А кәсіпкерлікпен бізге де айналысуға болмайды. Болады, болмайды. Бір білерім, бұл тақырып биыл жыл бойы талқылауда болатыны анық. Туканың сахнада өрме деп елді күлкіге қарқылатыны бар еді ғой. Біздің атқамінерлерге де ненің болатынын, ненің болмайтынын басып ашып көрсетіп қоймасаң, менің атым қожадағыдай байқамай қалдым деп бүлдірулерін жалғастыра береме деген қауіп басым. Міне, бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің басшысы осыған қатты алаңдаулы екен. Өткен аптада ғана Наталья Годунова бүлдіруін бүлдіріп алып, өз еркімен тайып тұратын шенеуніктерге
тосқауыл қою керек деген осыныс тастады ортаға. Еліміздің бас есепшісі бюджет қаржысын уақытылы игермей, жөнсіз жұмсайтындардың қара тізімін жасау керек деп отыр. Себебі басқа амал жоқ. Көп жағдайда басшылардың кінәсін қол астындағылары көтерет, ал өздері арыз жазып тайып тұрады. Артынша басқа лауазымды қызметке қонжия қалады дейді есеп комитетінің басшысы. Былтырда осындай байқамай қалу үрдісі үзілмеді. Әріптесім Арай Сүгірбай солардың бірқатарын жіп кетізді. Адам өлімінен кейін Өскемен қаласының экс-әкімі Қуат Тумабаев осыдан 3 жыл бұрын қызметінен кетті. Бұрынғы шенеунік тікелей басшысының пәрменімен арыз жазды. Я считаю, что аким города Өскеменогорск Қуат Тумабаев не имеет морального права находиться на высокой государственной должности. Биографиясындағы қарадақтарына қарамастан лауазымы өшпеді, өсті. Әкім болуға жарамаса да министрліктің төрінде отыруға әбден лайық деп танылды. Осылайша сауда ведомствосының білдей бір департаменті сеніп тапсырылды. Алайда депутаттарға бұл жақпай қалды, мемлекеттік қызметтен қулуы керек деді. Ал мәдениет және спорт вице-министрі Сәкен Мұсайбеков пара алып деген күдікпен ұсталып, ақыры алаяқ деп танылды. Осылайша айыбын айыппұлмен жуып шайып, бастығы Ақтоты Райымқұловаға да қолайсыздық тудырмай құтылып кетті. Жалпы елімізде жемқор орынбасары үшін әзір жазаланған басшы жоқ. Десе де соңғы 2 жылда бюджет қаржысынан ауыз тиіп, өзгеден дәметкен 264 шенеунік жауапқа тартылған. За 9 месяцев. Биыл 9 айда қарамағындағы қызметкерлердің сыбайлас жемқорлығы үшін 9 саяси мемлекеттік қызметші отставка туралы өтініш түсірді. 3 жағдайда отставка қабылданып, 6 жағдайда қабылданбады. Бұл 6 жағдайдың 5-еуінде саяси мемлекеттік қызметкерлер әртүрлі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Білдіруін білдіру алып, өз еркімен тайып тұратын шенеуніктерге тосқауыл қоюды ұсынды. Бас есепші Годунова себебі басқа да лауазымды қызметке қонжия қалғанын талай көрдік дейді. Были такие случаи даже, что водители... Заң бұзушылыққа жол берген басшыларды өз еркімен жұмыстан шығарып жіберіп, сосын облыс әкімінің орынбасары қызметіне дейін көтерілгендер көп. Көп жағдайда өңірдегілер қызметке 3 ай бұрын келген қызметкерлерін жазалап жатады. Ал нақ кінәлер құтылып кетеді. Оған жол бермеуіміз керек. Бас есепші облыс әкіміне үкімет басшысына мәселеге қатысты наразылық білдіріп, талай алдарына барған. Осы ретте тағы да Наталья Годунова бюджет қаржысын уақытылы игермей, жөнсіз жұмсайтындардың қара тізімін жасауды ұсынып отыр. Арай Сүгірбай, Атамекен бизнес арнасы. Табалдырықтан аттаған барыс жылынан бюджеттік сала қызметкерлерінің жалақысы өсті. Дәлірек айтсам, азаматтық және мемлекеттік бюджет қаражаты есебінен қаржыландырылатын ұйымдардың, сондай-ақ қазыналық кәсіпорындардың қызметкерлеріне еңбек ақы төлеу жүйесі өзгерді. Мәселен, білім беру ұйымдары педагогтерінің ставкалары 1,75-ке дейін көтерілді. Стационарлық және жартылай стационарлық үлгідегі медициналық әлеуметтік мекеме қызметкерлерінің мөлшерлемесі де дәл осындай көлемде ұлғаяды. Ал медицина және фармацевтика қызметкерлерінікі 2,63-ке дейін өседі. Бұл ең жоғары көрсеткіш. Ал ең төмені азаматтық және мемлекеттік бюджет қаражат есебі ұсталатын ұйымдар мен қазыналық кәсіпорын қызметкерлерінікі. Олардың ставкалары 1,23-ке көтеріледі. Үкімет қаулысы 1 қаңтардан бастап күшіне енді. Президенттік кадр резервінде лауазымды басшылардың балалары жоқ. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің басшысы Анар Жайылғанов айтты. Оның сөзінше кадр резервіне өткен 50 жастың барлығы конкурс арқылы да мемлекеттік қызметші атана алар еді. Сондықтан олардың біліктілігіне еш күмән келтірмейміз деп мәлімдеді. Бірақ былтыр мемлекеттік қызметшілер қатары 10%, биыл 15% қысқа қарылатын ескерсек, резервтегілер жұмыссыз қалмай ма деген сұрақ туындайды. Алайда агенттік басшысы президенттік резервтегілерге мұның еш қатысы жоқ, өйткені олар үздіктер деді. Тек осы іріктелген білікті мамандар мемлекет ұсынған жұмыстан бас тартып жатады екен. Мәселен, 2019 жылғы резервке өткен жастардың 63% ғана жұмысқа орналасқан. Олар 5 жыл отырады ғой, әлі де 3 жыл уақыт бар, мен ойлаймын, біз олармен жұмыс істеп жатырмыз сонда да. Осы уақытын ішінде олардың барлығы жұмыспен қамтамасыз етіледі, егер де олар барғысы келсе. Көп жағдайда өздері
ну, отказываются. Өздері барғым келмейді, ол жерге мен осы жердегі жұмысым жақсы деп қалып отырды көбісі. Екінші президенттік кадрлық резервті іріктеуге қазынадан 70 миллион теңге бөлініпті. Бұл қаражат IT-платформаны дайындауға, сарапшыларды тартуға, ассесмент орталық ұйымдастыруға жұмсалған. Айта кетсем, бірінші резервке бюджеттен бір тиында бөлінбеген еді. Сонымен, сиыр жылының соңында осы президенттік кадр резервіне өткендердің тізімі анықталды. Іріктеу қандай критерийлер бойынша жүзеге асты? Кадрлық резервтің сіз бен біз үшін, жалпы қоғам үшін нендей пайдасы бар? Сан сауалға әріптесім Айханым Орынбекова жауап іздеп көрді. Ұлттық комиссия отырысының қорытындысы бойынша 50 кандидат президенттік жасар кадр резервіне алынды. Іріктеуге қатысуға барлығы 8638 өтінім түскен. Тізімге жеке сектордың 18 өкілі, квазимемлекеттік сектордың 13 және 19 мемлекеттік қызметкер кірді. Сонымен қатар 24 адамның басшылық лауазымдарда жұмыс тәжірибесі бар. Кандидаттардың 62% шетелдік жоғары білімі бар. 38% қазақстандық жоғары оқу орындары түліктері. Іріктеу жеңпазарының орташа жасы 30. Резервте Нұрсұлтан, Алматы және Павлодар қалаларының өкілдері басым. Бұл ретте қатысуға өтінім республиканың барлық өңірінен сондай-ақ шет мемлекеттерден келіп түскен. Резервке кірген кандидаттардың толық тізімі агенттіктің ресми сайтында 27 желтоқсанда жарияланған. Екінші іріктеудің ерекшелігі таңдау кезінде оның жеке мансаптық амбициялары емес, ең алдымен қоғамдық мүдделері, басшылыққа алатын трансформациялық көшбасшыға тән құзыреттері назарға алынған. Резервке енген жастардың көпшілігінің экономиканың түрлі салаларын қамтитын жетекші шетелдік және жеке қазақстандық компанияларда жұмыс тәжірибесі бар. Шын мәнінде өте күрделі дайындық талап етеді екен. Кемінде 2-3 ай дайындалу керек. Кемінде. Ал нағыз өтемінде мақсат қойғандар жарты жыл бұрын дайындалады екен. Қазақ тілінде тапсыру қиынырақ орыс тіліне қарағанда. Мен қазақ тілін таңдадым. Ал қазақ тілінде дайындық материал болған жоқ. Бәрін орысша дайындалдым, бірақ жеме-жем келгенде қазақша тапсырдым. Орысша сервистермен дайындалдым, SHL тесттермен, бірақ ол жеткіліксіз болды. Кадр резервін іріктеуге бюджеттен 70 миллион теңге жұмсалған. Бұл туралы мемлекеттік басқару академиясының ректоры Ерлан Әбіл орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингінде айтты. Ол қаражат IT-платформаны дайындауға, сарапшыларды тартуға жұмсаған. Ал бұған дейінгі жас мамандар резервін іріктеуге бюджеттен ақша бөлінбеген еді. Естеріңізге сала кетейік, президенттік жастар кадр резервіне іріктеу үміткерлердің құжаттарын қабылдаудан басталған. Және өткен аптаның соңында іріктеу жөніндегі ұлттық комиссияның отырысымен аяқталған жүйелі кезеңдерден тұрды. Үміткерлердің саны қысқартқан себебі 2019 жылы президенттік жастар кадр резерві ол ең алғашқы президенттің бастауымен болған іріктеу. Ең алдында біз осы талантты жастардың осындай санын іріктеп алдық. Тәжірибеде біз шешім қабылдап, осы іріктеуді жүйелі түрде өткізу туралы шешім қабылданды. Сондықтан әр 2 жыл сайын, 1 жыл сайын 300 адамды резервке алу оңтайлы емес. Сондықтан себебі ол жүйелі түрде өткізгендіктен 50 саны анықталды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жастар кадрлық резерві бұл мемлекеттің резерві екенін, оған қатысудың маңызы ел игілігі мен оны дамыту жолындағы жұмыстармен байланысты екенін айтқан болатын. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің басшысы Анар Жайылғанова бұл резерв жас мамандарды мемлекеттік қызметке тартуға оң серпін беретінін және оның мақсаты даярланған және ынталы жастар үшін әлеуметтік лифт екендігін атап өтті. Жас мамандардың президенттік жастар кадрлық резервіне енуден Павлодар облысы өңірлер арасында көш бастап тұр. Аймақ Нұрсұлтан және Алматы қалаларынан кейін үштікке енеді. Кереку өңірінен кадрлық резервке өткен үш жас маманның бірімен тілшілеріміз тілдесіп қайтты. Ендіше сюжетке назар аударайық.
29 жастағы Дидар Ибраев Керек өңірінің тумасы. Қарапайым отбасының жалғыз ұлы. Әкесі көлік жүргізушісі, анасы үй шаруасында. Еңбек жолын 2019 жылы Қатардағы сарапшы болып бастады. Бүгінде Павлодар облысы әкімі аппарат басшысының орынбасары дәрежесіне жеткен. Мемлекеттік қызметші болуды оқуыш кезінен армандапты. Сондықтан да болар, жас жағынан қоғамдық жұмыстарға белсене араласып көзге түскен. 7-8 сыныптан мемлекеттік қызметші болам деп ойлап жүрген. Сондықтан сол жылдардан бастап Павлодар қаласының жастар мәслихатының депутаты болып, жастар саясатпен айналысып жүрдім. Осы бүгінгі күнге дейін лауазымға жетіп, бір ол арман болды. Үш баланың әкесі Дидар өткен жылы республикадағы ең үздік мемлекеттік қызметші атағын жеңіп алған. Ол кезде Ақтоғай аудандық әкімі аппаратының жетекшісі болатын. Келешек жастардың қолында деген қағиданы берік ұстанған жас маман қазір өзін отқа да суға да салуға дайын. Жастардың болашағы үшін негізі президент кадр резервіне кіру ол үлкен мәртебе, үлкен жетістік. Қандай да бір лауазымды ұсынса, Нұрсұлтан қаласында болсын да, елімізде де, ауылдарда да болсын, сол жаққа баруға дайын. Жалпы биылғы президенттік жастар кадрлық резервіне Павлодар облысынан 286 үміткер өтінім берген. Олардың ішінен іріктеліп алынғаны үшеу. Дидар Ибраевпен қатар 30 жастағы прокурор Ержан Досымжанов пен мұнай химия зауытының менеджері Жұлдыз Өскенбаева резервке өтті. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан. Осыдан тура бір жыл бұрын мемлекет басшысы президенттік жастар кадрлық резерв құрамымен кездескенде алаш ардақтысы Әлихан Бөкейхановтың ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деген сөзіне тоқталып, бұл тәмсілдің жылдар өтсе де өзектілігін жоймай мәні арта түсетінін айтқан еді. Наталья Годунова ұсынған қара тізім жария етілгенше мемлекеттік қызметшілердің сол құрамға өтсем деп талпынған жастардың мінезіне қалдырдық. Бұл жауапкершілігі мен салмағы ауыр жұмыстың мәртебесін арттыруда. Барыс жылы табысты жыл болсын деген тілекпен мен өздеріңізбен қоштасамын. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.